Маңғыстау облысын мен өзім көзім жеткен бірнеше пациент менен Маңғыстау облысынан келген. Және ол пациенттардың мәселесі бедеулік. Ерте жыныстық қатынасқа түсу, жаңағы жүктілікке алып келгенмен кейбір қыз балаларда бедеулікке де әкелуі мүмкін. Неге? Себебі оларда жыныстық жолмен берілетін инфекциялардың салдарынан. Ең жиі кездесетіні ол бізде адам папиллома вирусы, ВПЧ дейміз қазіргі таңда, иә. ВПЧ 99% рак шейки матки, жатыр мойнының рагын алып келеді. Осы мәселемен көп қыз балалар маған өзіме приемға келеді. Енді ең бірінші мәселе жаңағы психологиялық давка, иә, жаңағы сырттан келетін. Әкешесі қалай қабылдайды, жолдастары қалай қабылдайды, кейбір қыз балалар оны көтере алмай өз өздеріне қол жұмсаған қыздар да бар. Иә. Yeah. Сосын оның көп жағдайы, мысалы 15% жүктілікті түзеді деп жатыр, мен одан да көп деп ойлаймын. Бұл статистикада 15% болғанмен одан да көп болуы мүмкін. Себебі оны кейбір жағдайда қазір бізде частный жаңағы жекеменшік клиникалар көп. Сол жекеменшік клиникаларға ешқайда жарияламай, сол клиникада мәселесін шешетін ата-аналар көп.